Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 6. sınıf eseplerini çağıramız. 570'den 585'e deyin. Birinci 570 çağıramız. Periyodlu 10'lık bölşektin periyodun atanglar. 0,333 dep kete beredi, şeksiz. Bunday bölşekler şekleysiz periyodlu 10'lık bölşekler dep ataladı. Bunun periyodunu ataytın bolsaq, ol 3'ke teñe 0,3 periyodda boladı. Келесінде мында 0,121 периодта 6. Келесінде теріс сан минус 0, периодта 72. Келесі тағы да теріс сан минус 0,7 периодта 3. Қалғандарын осыған ұқсатып өздерін шығарыңдар. Келесі 571-ші есепте де периодты 10-дық бөлшектердің периодтарын жақшыға алып жазу керек. Мінекей, мынаның периодты түрін жазайық. Minus 6, periyodda 6. Келесі minus 0, periyodda 0,1. Келесі minus 4, periyodda 0,37. Келесі есепте таза периодты 10-дық бөлшектерді бір жолға, аралас периодты 10-дық бөлшектерді екінші жолға теріп жазу керек. Мінекей, мына қатарға барлық таза периодты 10'lık bölşekterdi жазып шықтым. Егер периодты 10'lık bölşektin периоды үтірден кейін басталса, оны таза периодты 10'lık bölşek деп атайды. Мінекей, үтірден периодтары басталып тұр. Үтірден кейін басталып тұр бәрінке. Сондықтан бұлар таза периодты 10'lık bölşектер болады. Қалғандарын келес қатарға тізіп жазып шығыңдар. Қалғандарының барлығы аралас периодты 10'lık bölшектер болады. Келесі 573-ші есепте кез келген бүтін санды периодында 0 саны ғана болатын таза периодты 10-дық бөлшек түрінде жазуға болады. Мінекей, бүтін санымыз 3. Оны периодында 0 саны ғана болатында етіп, былай жазаламыз. Сонда 3 бүтін периодтан 0 болады. Келесі жүздеде сондай. 574-ші есепте мына рационал сандарды периодты 10-дық бөлшек түрінде жазыңдар дейді. Біріншінен біреу, екіншінен біреу көрсетемін. Біріншінде 2,9-1. Оны біз былай жазамыз. 2 қосылған 9-1 деп жазаламыз, е? Енді 2 қосылған. Енді 1-ді 9-ға бөлеміз. 1 бөлінген 9. 0 бүтін болады. Онда 0. 1-ден 0-ді азайтсақ, 1 болады. 0-ден берсек, 10 болады. Онда мұнда үтір түседі, 0 бүтін болады. 10'ның ішінде 9 бірлет бар. 9 болады. Азайтсақ, 1 болады. Тағы 0'ді қосайық. Мұнда 10'ның ішінде 9 бірлет бар. Мұнда 9 болады. Оны азайтсақ, 1 болады деп ара кете береді. Шексіз. Бұл шектеусіз периодты 10'дық бөлшектер. 0 үтір 1-1 деп кете береді ағай шектеусіз. Оны біз былай жазамыз. 0 бүтін, периодта 1. Тең болады бұл. 0-ге 2-ні қосамыз. 2 бүтін болады. Периодта 1 болады. Сонда жауабы 2 бүтін, периодта 1. Келесі екіншінен минус 5 бүтін, 6-тан 1-ді көрсетейін. Астына жазайық. Минус 5 бүтін, 6'dan 1 тең болады. Минус 5 қосылған 6'dan 1. Бұл жақшаның ішінде болады, е? Тең болады. Минусін жазып қояйық. 5 қосылған. Енді 1-ді 6-ға бөлеміз. Баған бойынша бөлейік. 0 бүтін болады. Өйткені 1-дің ішінде 6 0 рет кездеседі. 0. 1-ден 0-ді азайтсақ, 1. 0-ден береміз. Үтір түседі мұнда. 0 бүтін болады. Енді 10-ның ішінде 6 1 рет кездеседі. 10-нан 6-ны азайтамыз. 4. Тағы нөлден қосамыз. 40-тың ішінде 6, 6 рет бар. 6-ын 6-ға көтсек 36. 40-тан 36-ын азайтсақ 4 болады. Тағы нөлден берсек 40 болады. Енді 40-тың ішінде 6, 6 рет бар. Деп кете береді шектеусіз. Онда бұны периодты түрде жазсақ 0,11 периодта 6 болады екен. Тең минус 5,1 периодта 6. Жауап осы болады екен. 575-ші есепте периодты ондық бөлшек түрінде жазыңдар және оқыңдар дейді. 2-ні 3-ке бөлеміз. 2 бөлінген 3. 0-ден береміз, 2-нің ішінде 3. 0 рет бар. 0-ді 3-ке көйтсек 0. 2-ден 0-ді азайтамыз. 2. Енді 0-ді қосамыз. Ол кезде онда үтір қойылады. Енді 20-ның ішінде 3. 6 рет кездеседі. 6-ны 3-ке көйтсек 18. 20-дан 18 азайтамыз, 2 болады. Тағы 0-ден береміз. 20-ның ішінде 3, 6 рет кездеседі. 6-ны 3-ке көйтеміз, 18. Азайтсақ, 2. 0 береміз деп кете береді ары қарай. 0, 6, 6 болып. Онда оны периодты ондық бөлшек түрінде жазсақ, 0 бүтін периодта 6 болады екен. Жауап осындай. Келесі тағы бірін көрсетейін. 36-тан 7-ні. 36-тан 7. Бұл тең болады. Бұл жерде 7-ні 36-ға бөлеміз. Мұнда бөлейік. 7 бөлінген 36. 7-нің ішінде 36 кездеспейді. 0 болады. 7-тен 0-ді азайтсақ 7. 0-ден берсек мұнда үтір түседі. 70-тің ішінде 36 бір рет кездеседі. 1-ді 36-ға көйтсек 36. 70-тен 36-ны азайтсақ 34. 34-қа 0 береміз. 340-тің ішінде 36 9 рет кездеседі. 9-ді 36-ға көйтсек 324 шығады. 340-тан 324-ті азайтсақ, 10, 6 шығады. Тағы да 0-ді қоссақ, 160-тің ішінде 36, 4 рет бар. 4-ті 36-ға көбейтсек, 144. 160-тан 144-ті азайтсақ, 16 шығады. 16-ға 0 береміз, 160 болады. 160-тің ішінде 36. 4 рет кездеседі. Осылай 4 болып кете береді. Енді осыны периодты ондық бөлшек түрінде жазсақ, мінекей мынаны жазамыз. Бұл тең болады 0,119 периодта 4 болады. Жауап осы. 576-ші есепте рационал сандарды периодты ондық бөлшек түрінде жазыңдар дейді. Ол үшін мінекей 15-тен 4-ті қарайық. 15-тен 4. Бұны периодты ондық бөлшек түрінде жазу үшін 4-ті 15-ке бөлеміз. 0 болады. 4-тен 0-ді азайтсақ 4. 0-ді қоссақ 40 болады. Онда мына жаққа үтір түседі. 40-тың ішінде 15. 2 рет кездеседі. 30 болады. 40-тан 30 азайтсақ, 10 болады. Тағы 0 қоссақ, 100-дің ішінде 15. 6 рет кездеседі. 6-ны 15-ке көтсек, 90. 100-ден 90-ды азайтсақ, 10 болады. Тағы 0-ді қоссақ, 100-дің ішінде 15. 6 рет кездеседі. Осылай 6 болып кете береді шектеусіз. Онда бұны тең деп мұнда жазсақ 15-тен 4-ке 0,10-2 периодта 6 болады екен. Бұл қандай енді? Таза периодты ондық бөлшек ба? Әлде аралас периодты ондық бөлшектер ма? Мінекей, үтірден кейін сан түрі 0,10-2 деп 2 түр үтірден кейін. Мына периодтың алдында. Онда бұл аралас периодты бөлшек екен. Келесі енді таза периодты ондық бөлшектерге мысал келтірейік осы есептен. Екінші 33-тен 2-ні жазайық. 33-тен 2. Бұл тең болады. 2-ні 33-ке бөлеміз. 0 болады. 0. 2-ден 0-ді азайтамыз. 2. 0-ді береміз. 20-ның ішінде 33 кездеспейді. Онда үтір қоямыз да. Тағы да 0 бүтін болады. 33-тен 0-ге көбейтеміз. 0 болады. 20-дан 0-ді азайтамыз. 20 болады. Тағы да 0-ден береміз. Енді 200-дің ішінде 33. 6 рет кездеседі. 6-на 33-ге көбейтсек 198. Енді 198 оны 200-ден азайтсақ 2 болады. 0-ден береміз. 20-ның ішінде 33 кездеспейді. Сондықтан 0 бүтін болады. 0-ді 33-ке көбейтеміз. 0. Азайтсақ 20. Тағы 0-ден береміз. 200-дің ішінде 33 6 рет кездеседі. Сөйтіп кете береді, 0 бүтін 0606 болып шектеусіз кете береді екен. Онда біз оны былай жазамыз. 0 бүтін периодта 06. Мінекей, үтірден кейін сан жоқ. Онда бұл таза периодты ондық бөлшек болады. 577-ші есепте жаяу адам 25 км жолды 6 сағатта жүрді. Жаяу адамның жылдамдығын периодты ондық бөлшек түрінде жазыңдар дейді. Енді біз жылдамдықтың формуласын жазып аламыз. О тең S бөлінген Т. Енді орындарына қоямыз. S жолымыз бізде 25 километрі, ал уақыт 6 сағат. Енді 25-ті 6-ға бөлейік. 25 бөлінген 6. 25-тің ішінде 6. 4 рет кездеседі. 24 болады. Азайтсақ, 1 болады. 0-ден берсек, онда үтір түседі. 10-ның ішінде 6 бірден бар. 1-ді 6-ға көбейтеміз. 6 болады. Оннан 6-ны азайтамыз. 4 болады. 0-ден береміз. 40-тың ішінде 6. 6 рет кездеседі. 6-ны 6-ға көбейтеміз. 36. 40-тан 36-ны азайтсақ. 4 болады. 0-ден береміз. 40-тың ішінде 6. 6 рет кездеседі. Осылай кете береді 6-6 болып. Енді осыны мұнда теңдеп жазамыз. 4 бүтін 10-нан 1. Периодта 6 болады. Жауап осы. Келесі 578-ші есепте 6 костюм тігу үшін 2 метр мата артылып қалды дейді. Мұнда x-2 болады. Ал енді 10 костюм тігу үшін 12 мата жетпей қалды дейді. Мұнда x-ке 12-ні қосуымыз керек. 10 костюм тігуіміз үшін. Енді біз шығарайық, x-ті табайық. X-2-ні 6-ға бөлеміз. Бұл кезде, мінекей, x-2 дегеніміз 6 костюмге кететін матая. Оны 6-ға бөлсек, онда 1 костюмге кететін матаның саны шығады. Мына жерде де дәл солай. Мына жерде 10 костюмге кететін мата, оны 10-ға бөлсек, 1 костюмге кететін мата шығады. Онда екеуін теңестіруге болады. X қосылған 12 бөлінген 10. Енді осыдан пропорция арқылы 10-ды мұнда көйтеміз, 6-ны мұнда көйтеміз. Сонда 10x азайтылған 20 тең болады 6x қосылған 72. 4x тең болады 92-ке. X тең 23-ке. Енді bir kostyumga tikiladigan matoning sonini topish uchun mana x'ni alamiz da bunda qo'yamiz. x - 2 / 6 ga 23 azaltilgan 2 / 6. Osini tapsaq, bir kostyum neçe metr matadan tigiletini tabamız. Sonda esettesek 3,5 eken metr. Bu bir kostyumga ketетін матаның метрі. Екінші сұрақ, орамда барлығы неше метр мата бар дейді. Мінекей біз матаны былай таптық x-ті. Бұл x дегеніміз орамдағы барлық мата. Сонда екіншінің жауабы осы 23-ке тең болады. 579-да мына рационал сандарды n-нен m түрінде жазыңдар дейді. Мұндағы m төбесіндегі алымындағы m бүтін сан бөліміндегі n натурал сан. Мұнда біз -5-ті былай жазыламыз. -5 алымы бүтін сан бөлімінде натурал сан болу керек. Мінекей 1-ден -5. 9,13-ті былай жазсақ болады. 9,13 көбейтілген 10 бөлінген 10 деп. Онда бұл тең болады. Алымында 93 бөлімінде 10. 10-нан 93-ке тең. Келесі, мынаны да 0,999-ды 0,999 көбейтілген 1000 деп жазамыз. Бөлінген 1000 болады. Тең 1000-нан 999 болады екен. Келесі 580-ші есеп. Мына ондық бөлшектерін периодында 0 цифры болатын аралас периодты ондық бөлшек түрінде жазыңдар дейді. Біз 3,9-ды былай жазып аламыз. 9-дан кейін 0-дерді жазса да болады, жазбаса да болады. Бізде мына есепте жазу керек дейді. Онда 3,9 периодта 0 болады. Дәл сол сияқты 6,000-374-ті де осылайынан жазып алып, 6,000-374 периодта 0 болады. Мына рационал сандарды периодты ондық бөлшек түрінде жазу керек. Бұл 581-ші есеп. 9-дан 8-ді көрсетейін. Егер бөлімінде 9 болса, алымында кез келген сан болса, онда алымындағы санды 0 бүтін болады мында. 8, 8, 8 болып шектеусіз кете береді. Оны біз 0,8 деп жазамыз. Бұл бөлімі 9 болған кезде. Немесе 99, 999-ға да келтіріп істесеңдер, алымындағы санның салынары да 8. Осылай болады, ә? Мысалы, 80 бөлінген 99 болсын. Оны біз былай жазамыз. 0 түрден кейін алымындағы 80, 80, 80 болып шектеусіз кете береді. Онда бұны 0,80 болады. Ал енді мына есептегі 45-тен 4-ті келтірейік. Бұл жерде енді 4-ті 45-ке бөлеміз. 0 бүтін болады. 0-ді 45-ке өтеміз. 0. 4-тен азайтамыз. 4. 0-ден береміз. Онда үтір түседі мұнда. 40-тың ішінде 45. 0 рет. 0-ді 45-ке өтеміз. 0. 40 болады. Тағы 0-ден берсек, енді 400-дің ішінде 45, 8 рет бар. 8 көбейту 45, 360 болады. Астына жылысайық. 400-ден 360 азайтамыз. 40, 0 береміз. 400-дің ішінде 45, 8 рет. Деп, осылай кете береді. Онда біз бұл 45-ден 4-ті былай жазады екенбіз. Мінекей мынаны 0 бүтін үтірден кейін 0 болады. Периодта 8. Келесі есепте де периодты ондық бөлшектерге айналдыру керек. 5,3-ні көрейік. Бұл аралас санды Орыс бөлшекке айналдырып есептесеңдер де болады. Ал біз былай есептейік. 5 қосылған 3-тен 2 тең болады. 2-ні 3-ке бөлсек. 5 қосылған 0 бүтін 6 6 болып шектеуіз кете береді. Онда бұны 5 қосылған 0 бұйрытты 6. 5-ке қоссақ тең болады 5 бүтін периодта 6 болады. Келесі 2 бүтін 6-тан 1-ді көрсетейін. 2 қосылған 6-тан 1 тең болады. 1-ді 6-ға бөлейік. 1 бөлінген 6. 0-ден 6-ға 0-ді көйтеміз. 0, 1 болады. 0-ден береміз. Мұнда үтір түседі. Оның ішінде 6 бірлік кездеседі. 6 болады. 10-нан 6-ны азайтсақ 4. 0 түседі. 40-тың ішінде 6. 6 рет кездеседі. 36 болады. Тағы да 4. 0-ді түсіреміз. 40-тың ішінде 6. 6 рет кездеседі. Осылай шектеусіз кете береді. 6-тан 1 орнына нан жазамыз. Бұл дегеніміз 2 қосылған 0 бүтін 10-нан 1 периодты 6. Бұл тең болады. Онда жазайық теңін. 2 бүтін 10-нан 1 периодты 6 болады екен. Жауап осы. Кестедегі берілген сандарды периодты ондық бөлшек түрінде жазып кестені толтырыңдар дейді. Бұл 583-ші есеп. Мінекей қараймыз. Бөлімі 9 болып тұр. Жазып алайық. 9-дан 5. Бөлімі 9 болса, онда біз былай жазамыз дедік. Менісін жазып қояйық. 0 бүтін алымындағы 5-ті 5, 5, 5 болып шексіз кете береді. Сонда бұл тең болады. Минус 0 бүтін периодта 5 болады. Келесі мысалы 45-тен 1-ді алайық. Бұл тең болады. 1-ді 45-ке бөлу керек. Мұнда бөлейік. 1 бөлінген 45. 0-ден болады. 1. 0-ді қоссақ. Мұнда үтір түседі. Тағы да 0. Оның ішінде 45. 0 рет кездесетіні. Мұнда 45 0-ге көйтеміз. 0 түседі. 10. 10-ның қасына тағы да 0 жазайық. Мұнда 100-дің ішінде 45, 2 рет кездеседі. Енді 2-ні 45-ке көтсек. 90, тағы да 10 болады. 0-ді қоссақ 100 болады. 45 оның ішінде 2 рет кездеседі. Сонда осылай кете береді екен. Онда мұнда жазамыз. 0 бүтін 0 үтірден кейін периодта 2 болады екен. Жауап осы. Осылай кестені толтырып шығыңдар. 585-ші есеп амалды орындап, нәтижесін периодты ондық бөлшек түрінде жазу керек. 3-тен 1 қосылған 2-ден 1. Жай бөлшектерді қосу, бөлімдері әртүрлі ортақ бөлімге келтіреміз. Мұнда 2-ден көйтеміз, мұнда 3-тен көйтеміз. Тең болады. 6-тан 2 қосылған 6-тан 3 тең болады. Бөлімдері бірдей, бөлімі өзгерсіз қалады. Алымдарын қосамыз. 6-тан 5 шығады. Енді 5-ті 6-ға бөлейік. 0-ден болады. 0-ді 6-ға көйтсек. 0. Азайтамыз. 5 болады. 0 қосамыз 5-тің қасына. Онда үтір болады. 50-дің ішінде 6 8 рет кездеседі. 8-ді 6-ға көйтсек 48. 50-ден 48 азайтамыз. 2. 0 қосамыз 20 болады. 20-ның ішінде 6 3 рет бар. 3-ті 6-ға көйтеміз 18 болады. Азайтсақ 2 шығады. Тағы 0-ді тіркесек тағы 20 болады. 20-ның ішінде 6 3 рет бар. Онда осылай кете береді екен. Оны жазатын болсақ тең дейік. Мұнда жалғастырайық теңін. nöl bütün nan yazamız. Ol degenimiz nöl bütün 10-8 periyodda iş boladı. Kelesi tağ birin göstereyim. 8,9 қосылған мен сөнбес. Мінекей, мында жазайық. 8,9 қосылған мен сөнбес. Бұл тең болады. Терістен шығады. Минус 6,1. Тең. Енді минус 6,1 ондық бөлшегін периодында 0 цифры болатын аралас периодты ондық бөлшек түрінде жазамыз. 580-ші есепке қарасаңдар болады. Бұлай жазамыз. Минус 6,1. Өтірден кейін қанша 0 тіркесек те болады, шексіз. Бұл 0-дерді жазсақ та болады, жазбасақ та болады. Периодты ондық бөлшекке келтіру үшін жазайық. Минус 6,1 периодта 0 болады. Жауабы осында екен. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі есептерді жіберіп алмас үшін каналға тіркеліп алыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.